Мәскеуде Астананың мәдениет күндері аталып өтті. Іс-шара аясында Астана менің махаббатым атты фотокөрме ашылып, ұлттық фольклорлық мюзикл және гала-концерт ұйымдастырылды. Астананың Мәскеудегі мәдениет күндері қазақ тілінде сахналанған «Қызжібек» этнофольклорлық ұлттық мюзиклмен және «Гауқартас» музыкалық драмасымен ашылды. Қазақстанмен Ресейдің арасындағы көпір, ынтымақтастық, бұл біздің еліміздің, екі еліміздің жақсы фундаменті деп айтуға болады. Бір жағынан, екінші жағынан біз өз мәдениетімізді, өз салт-дәстүрімізді өшірге келіп, Москваның төрінде паш еттік. Солда өте орынды деп ойлаймын. Бұл деген біздің байлығымыз, өнеріміздің байлығын көрсететін іс-шара, сондықтан осы шараны біз міндетті түрде жалғастырамыз. Астананың мәдениет күндері халықаралық музыка үйінде Қазақстан өнер шеберлерінің гала-концертімен аяқталды. Қазақстанның сахна жұлдыздары репертуарларындағы ең үздік туындыларды паш етті. Олардың қатарында әйгілі опера жұлдыздары Нұржамал Үсенбаева мен Сүндет Байғожин, эстрада жұлдызы Роза Рымбаева және Туран этнофольклорлық ансамблі өнер көрсетті. Потрясающий концерт, очень керемет кеш. Қазақтың ұлттық киімі, ән бейіне тәнті болдық. Негізі қазақтың өнері біз үшін бұрыннан қызықты. Іс-шараның іскерлік бағдарламасы аясында екі Астананың шенеуніктері мен кәсіпкерлері ынтымақтастықтың жаңа көкжиектерін белгіледі. Креативті индустрияны дамыту бойынша келіссөз жүргізілді. Ол саланы дамыту, оған мән беру бізге өте маңызды. Өйткені ұлттық құрылтайымыздың отырысында президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев тапсырма берген болатын. Осы саланы дамыту бойынша елдің экономикасына өзінің мультипликативті эффектін береді, әсерін. Мәскеудің тәжірибесін біз қолдануымыз керек. Өйткені Мәскеу қаласы осы саланы дамыту бойынша көшбасшылардың бірі. Келесі жылы Астана мен Мәскеудің бауырластығы туралы келісімге 25 жыл толады. Тараптар алдағы 5 жылға арналған мәдени іс-шаралар жоспарын жасауға уәделесті. Дана Нұржан, Шахзот Гамиров, Ресейден 24 кезет.